Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге бұл Қазбизнес арнасы, бұл интернет ақша тұрған канал. Достар, бүгін мен astroboygame.ru сайтынан веб жасап көрмекшімін. Бұл хайп проект. Бұны мен Хайп Мониторинг деген веб каналдан, яғни, тауып алдым. Бұл жерде мына ссылкаға басатын боламыз. Одан кейін мына ссылкадан бізге регистрация жасау керек болады. Регистрация деген батырманы басып, сіздер осылай «Создать аккаунт» десеңіздер болады. Бұл регистрация бәріңіз өте алады деген үміттемін. Одан кейін «Войти в аккаунт» деген батырманы басамыз. Одан кейін мына жерде «Пополнить баланс» дегенге басамыз. Сіздерге 10 процентпен қосып ақша береді. Бұл жерде «Мой автопарк» дегенге басамыз. Менде счетымда 2,86 рубль бар екен. «Снять деньги с кассы» деген батырманы басамыз. Успешно произведено. Менде қазір Hyundai Solaris'тен төрт машина бар. Бұл жерде сіздерге біреуі сыйлыққа беріледі. Бұның доходности 25% айына деп қойылған. Бұл жерде сіздер ақша салып болған соң, мына жерде «Калькулятор дохода» деген батырманы баса аласыздар. Одан кейін мына жерде, мысалы, мен төртеу, менде төртеу деп бастым. Қазір шығып кетіппін. Төртеу деп бастым. Одан кейін «Рассчитать доход» деп бассаңыздар, міне, 30 күнге, яғни бір айға 979, ал жылына 365 күнде 119 рубль табады екен. Бірақ бұл жерде рисковать етудің қажеті жоқ. Бізге сразу бір үстінен 5-10 рубль көрсек болды. Бұл хайп мониторинг, ой, бұл хайп проект. Бұндай хайп проекттер тез жабылып қалуы мүмкін, сондықтан да тез тез салып, тез тез шығарып алу керек. Бұл жерде мен на «Вывод» деген батырманы басамын. Мына жерден «Заказать выплату» деген батырманы басамыз. Одан кейін бергі Payeer дегенге шығарамыз. Минимальный сумма бұл жерде 1 рубль. Мен қазір Payeer кошелекке кіретін боламын. Міне, достар, Payeer кошелекке кіремін. Міне, бұл жерде пин код теретін боламыз. Payeer кошелекті де қалай ашу керектігін білмесеңіздер, бұл жерде де дәл регистрация жасайсыздар. Одан кейін регистрация жасап болғаннан кейін сіздер обязательно оны скриндеп алыңыздар, әйтпесе обновить етілгенде бұны сіздер қайтадан данныйын теріп кіресіздер. Сондықтан да ұмытпас үшін оны тіркеп қою керек. Мына жерде «Копировать» деген басамыз. Одан кейін мына жерде «Сумма выплаты» дегенге 2,86 деген жазамыз. Жерде «Вставить» деген батырманы басамыз. «Заказать выплату». Перед указать пин код в настройках. Пин код дейді. Қазір оны істеп тастайын, достар. Так, достар, мен пин кодты қойдым. Оны «Настройки» деген батырмадан бастым. Енді шығара берсек болады. Так, Payeer. Так, сумма 2,86. Так, парольді жазайын, достар. Міне, жаздым. «Заказать выплату» деген басамын. Елки палки, достар, жаңағы жерде настройкаден де счетты жазады екенсіздер. Мен оны мына жерден деп ойладым. Так, мына жерге қайтадан жазатын боламыз. 86, пароль. «Заказать выплату» деген басамыз. «Средства успешно выплачено» деп тұр. Тексерейік. Міне, достар, қазір ғана түсті Астробой Геймнен. Міне, міне, astroboygame.ru. Достар, егер де сіздер тоже ақша тапқыларыңыз келсе, осы менің ссылкамды описание қалдырып кетемін. Достар, сіздер бұдан да көп ақша салсаңыздар болады, но бірақ көп ақша, көп риск деген секілді. Бірінші жай жайдан бастау керек. Жай жайдан бастап, көптей көру керек. Сіздермен болған мен, Қазбизнес арнасы. Қош, сау болыңыздар.